Баршаңызға қайырлы күн достар. Бүгін біз тағы да Рамазан айына арнап сувенир немесе сыйлыққа беруге арналған өте ерекше қолда бар заттармен жасалатын сувенир жасап үйренетін боламыз. Ол үшін ең алдымен бізге ақ түсті қалтқы қажет, және осындай мешіттің эскизін принтерден шығарып алып, жақсылап қиып алып, оны ақ қалтқымызға осылай ручкамен бастыратын боламыз. Міне мен бастырып алдым. Енді оны канцелярский пышақтың көмегімен қиып алатын боламыз. Міне мен қиып алдым, және осындай стойка үшін тағы да ақ қалтқыны қиып аламыз, және Рамазан сөзін де қиып алып, оны золотистый оракулге бастырып, осылай ашып, төменгі бос орынға жабыстырып алатын боламыз. Міне осылайша бетін тегістеп жабыстырып аламыз. Енді 3 айшықты да золотистый оракулдан қиып алып, мешітіміздің 3 жеріне жабыстыратын боламыз. Енді стойкамызды орнату үшін ыстық клейді көмегімен қалтқымызға осылай жабыстырып алатын боламыз. Және оның жиегінде золотистый оракулмен қаптап тастайтын боламыз. Сол кезде бізде өте ерекше қолда бар заттардан жасалатын ерекше сувениріміз дайын болды. Егер видеом ұнаса, лайк басып, комментарий жазып, достарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар.